Ашуға мінгеніңде қалт іске қол ұрма. Керісінше, ашуының басылғанын күт. Себебі ашу үстінде кез келген адам орны толмас өкініш жіберуі және оны ешқашан артқа қайтара алмауы мүмкін. Әлсіз тұсыңды ешкімге көрсетпе. Кейбір адамдар бұдан рахаттануы мүмкін. Ауыр күндерді басыңнан өткізіп жатқаның жақсы күндер енді қайта келмейді дегенді білдірмейді. Азаптың барлығы уақытша екенін ұмытпа. Біреуге кек сақтау өзгеге емес, өзіңе ғана азап шектіреді. Уақыт сенің кім екендігіңді көрсетеді. Басқа ештеңе емес. Уақыт ең құдіретті күш. Қаншалық күрессең де, ол бәрібір өз үкімін жүргізеді. Ашу қысқанда әрқандай сөзден де, әрекеттен де өзіңізді тыйыңыз. Көрген нәрсенің бәріне сене берме. Кейде тұз да шекердей көрінеді. Ризық үшін әрекет қыл, бірақ адал жолдан тайма. Шошқалармен күресіп жеңіске жете алмайсың. Бар болғаны киіміңнің лас болғаны қалады. Сынған бұйымды орнына келтіру мүмкін нәрсе, бірақ жараланған көңілді қалпына келтіру мүмкін емес. Кімнің күлкісі көбейсе, соның құрметі азаяды. Нағыз ақымақтықтың белгісі басқа нәтиже күте тұрып, бір қатені қайта-қайта қайталау. Дұшпаныңның әлсіздігін үйрен, бірақ өзіңнің әлсіздігіңді үйрену одан да маңызды. Өзіңе ұнайтын кәсіпті тап. Сонда өміріңде бір күнде жұмыс істемейсің. Сондай өмір сүргін, басқалар саған қарап, үлгі мен өнеге алсын. Бұлбұлы жоқ мекенде құрбақаның даусы әсем көрінеді. Дертіңді айтсаң, қамың артар. Көрінгенге жалынсаң, дұшпаның артар. Қараңғыда жалғыз қалсаң, өз көлеңкеңде сені жалғыз тастап кетеді. Жұртқа жексұрын болғың келсе, шындықты айтсаң болғаны. Өмірде бәрі өтпелі. Жақындарың жатқа, ал бөтен адам ең жақын сырласыңа айналуы мүмкін. 100 рет көмек көрсетіп, бір рет бас тартсаң болғаны, бұл кемшілігіңді ешқашан ұмытпайды. Досың басыңа іс түскенде, батыр майданда, әділ адам қарыз бергенде, ал әйелің кедейлікте сыналады. Қолымнан келмей қалады деп қорықпа. Өмірден ешбір әрекетсіз өтіп кетем бе деп қорық. Өзгенің қатесін теруге асығудан бұрын өз қателеріңді санап көрші. Сонда өзгелердің кінәсін санауға уақыт таппай қаласың. Әйелдің екі аты болған кезде ол шын бақытты. Бірі сүйікті, екіншісі ана. Қанша жақсылығың болса да, саған көңілі толмайтындар бәрібір табылады. Сондықтан біреуге жақсылық жасарда адамға емес, Аллаға сен. Өйткені қазақ айтады, Аллаға сенген құстай ұшады, адамға сенген мұрттай ұшады. Жақын болу әсте-әсте, бөтен болу бір пәсте. Өміріңде ең болмаса арлы және саған тек шынын айтатын бір адам болсын. Бір шеберден сұрапты: өмірде жасаған ең үлкен шығыныңыз қандай? Сонда шебер былай депті: лайық болмағандарға жасаған құрметім. Уақыт ең бағалы зат, және оны кімдерге сыйлап жүргеніңізге мән беріңіз. Жетістікке жеткің келсе, істейтін ісіңе ғашық бол. Өтіріктің өлімі жақын, шындықтың шыңы биік. Атасы жақсы қандай да, перзент қамын ойлайды. Перзентім аман болсын деп, қылығына тоймайды. Анасы жақсы қандай да, қамқорлығы таудайды. Халқам деп шықсаң алдыңнан, кеудеңде қайғы қалмайды. Өмірді жақсы көр, себебі оны Алла жаратты. Өмірде жүрген өзің сияқты адамдарды жақсы көр, себебі оларды да Алла жаратты. Адамдардың жаратқанын жақсы көр, себебі оларға да жаратуды Алла үйретті. Терең су жай ағады, ақылды адамдар тыныш өмір сүреді. Өмір кеме, жүзем онда демеңіз, ізгіліктен жасалмаса кемеңіз. Адамдар өмір сүретін ең үлкен түрме ол, адамдар мен туралы не ойлайды деген ой. Ең қызығы, кейде өмірде ешқандай жетістікке жетпеген адамдар көпшілікке қалай өмір сүру керектігін үйретеді. Өзгелер үшін дұрыс емес адам болуға қорықпаңыз. Бастысы, өзіңізге сенімді және бақытты болсаңыз болғаны. Өз өмірі жоқтар өзгенің өміріне қол сұғады. Көпшіліктің сенің сөзіңді құптауы сенікі дұрыс дегенді білдірмейді. Өзгенің үмітін ақтай алмадым, немесе біреудің көңілін таба алмадым деген қорқыныш сізде көп кездесетін болса, жай ғана өзіңізден сұраңызшы. Менің дүниеге келу себебім өзгенің үмітін ақталумен ғана шектеледі ме? Мұратыңа жеткенше дос дұшпанға сыр берме. Қазаннан қақпақ кетсе, иттен ұят кетеді. Бір адамға қадірің болмаса, екі адамға күлкі боларсың. Басқаларды қуанту үшін өмір сүрсең, өзіңнен басқалардың бәрі сені жақсы көреді. Бақытты адам дегеніміз өзгенің өміріне араласпайтын адам. Жақсы жауабың болмаған кезде үнсіздік алтынға тең. Сүрінгенді, бүлінгенді сөз етпе. Сен де тұрсың, мен де тұрмын кезекте. Құрметті оқырман, арнаға жазылуды ұмытпаңыз. Және де пікір бөліміне өз ойыңызды жаза кетіңіз.